Жамбыл облысында мыңдаған тонна пияз қоймаларда шіріп жатыр. Өйткені көкөністің бұл түріне сұраныс мүлде азайған. Сондай-ақ өңірде пиязды бүлдірмей сақтайтын тоңасқышпен жабдықталған қоймалар жоқ. Енді ала жазда еңбек еткен шаруалар тау болып үйілген өнімдерін қоқысқа тастауға мәжбүр. Осындай үш рейс шығардық, бұны тағы шығару керек. Есі шығып тұр, өздеріңізді сезіп атқан шығарсыздар. Биыл 20 гектар жерге соқа салған жамбылдық диқан Нұрмамет Зулупов 1000 тоннадан астам өнім жинаған. Ол биылғы науқанда пияздан пайда көрмей, кеткен шығынды да ақтай алмадық дейді. Диқандар тіпті жалғалған қоймалардың да қаражатын табалмай отырғандарын айтады. Өйткені құны түсіп кеткен көкөністі 10-15 теңгеден де ешкім сұрамайды екен. Пайда түгіл шығын өзін шығарамай отырмыз. Кредиттен кредит, қарыздан қарыз, мына қадейін ілініп кеттік. Сөзін ашығын нестеріміз, өзіміз білмей жүрміз. Егуге қорқып қалдық, аха. Немен егесін дайын алған ақшаларымызды елгіп, складтың ақшасын бере алмай тұрмыз. Әлі химикаттың ақшасын бермеген жерлер бар. Олар ақшаларын требуат етіп жатыр. Кім білетін осындай болатынды? Айта кетейік, биыл еліміз бойынша 1 миллион тоннадан астам пияз жиналған. Оның басым бөлігі Жамбыл облысында өсірілген. Ал ішкі сұраныс орта есеппен 315 мың тонна. Қазір Жамбыл облысында 138 мың тонна пияз өтпей тұр. Ал қазақстандық пияздың басты тұтынушысы саналатын Пәкістанда биыл сұранысты күрт азайтқан. Енді ауыл шаруашылығы министрлігі шығынға батқан шаруаларға көмектесудің амалын қарастырып жатырмыз дейді. Ведомствоның хабарлауынша, қазір пиязды өткізетін жаңа нарықтар іздестірілуде.